Мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеп жатқан отбасында салмақ алдымен анаға түседі. Мұндай аналар тіпті қоғамнан алшақтап кетуі де мүмкін. Себебі ерекше балалардың аналары арқалап жүрген жүк ауыр. Сондықтан мұндай отбасыларындағы әйелдерге қолдау жетіспей жатады, дейді шараны ұйымдастырушылар. Бұл деген форматы дастархан жайылады, әрине концерт номерлері болады, әрине сосын депутаттар келеді, депутаттар подарк сыйлайды. Марисев көшесінде 2Е номер үйде орталық бар. Со орталықта біздер кружоктар бар, әрбір келген қызықты нәрселер бар, балаларға арналған. Со балалардың мамаларын бүгін сол жинап, сондай акция өткізіп отырмыз. Зина Өтебаевада мүмкіндігі шектеулі баланың анасы, оның перзенті Нарқызы Есімова туылғаннан сал ауруына шалдыққан. Қызым тағдырының қиындығына қарамастан мойыған емес, университетті заң мамандығы бойынша қызыл дипломмен аяқтады. Бірақ соңғы 2 жылда арбаға таңылып, үйден шыға алмай отыр, дейді анасы. Жылына енді біздің өзіміздің докторларға барғанда биыл міне маған сондай қойып отыр. Признаки дейді, медицинский айтқанда жылынан инсульт болған деп айтып отыр. Сондай диагноз қойып отыр, бірақ біздікілер ала алмайды. Енді біздікілер мияқта ешқандай көмек жасамағасын, жаңа өзім жүгініп едім заграницу, жаңа шетелге. Олар 60 000 доллар сұрайды. Енді қазіргі уақытта менде бір жаңағы проблемам енді коляска болып отыр. Мына үкіметтен сол болып отыр. Ана жүрегі деп аталған қайырымдылық шарасында демеушілер мүмкіндігі шектеулі балалар тәрбиелеп жатқан аналарға арнап дастархан жайды. Жалпы облыста 30 000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олардың 5 000-нан астамы балалар. Раушан Сисенбаева, Влад Рагушев, Тәулік.